Электрондық цифрлық қолтаңбаны қашықтан алу, жеке тұлғалар үшін. Басты беттен электрондық цифрлық қолтаңбаны қашықтан алу қызметін таңдаңыз. Электрондық цифрлық қолтаңбаны кімге рәсімдегіңіз келетінін таңдаңыз, жеке сәйкестендіру нөміріңізді енгізіп, сұраныс жіберіңіз. NCA лейерге қосылу және мобильді азаматтар базасында тіркелу тексерісі басталады. Электрондық цифрлық қолтаңбаны алу үшін ұялы телефон нөміріңіз байланыс операторында өз атыңызға тіркеліп, мобильді азаматтар базасына енгізілуі тиіс. Егер нөмір өз атыңызға тіркелген болса, бірақ әлі мобильді азаматтар базасына қосылмаған жағдайда, электрондық цифрлық қолтаңба рәсімдеу кезінде бірден базаға тіркеле аласыз. Бұл мүмкіндік тек нөмір расында өз атыңызға рәсімделген жағдайда ғана қолжетімді. Егер нөмір басқа адамға тіркелген болса, алдымен оны байланыс операторында өз атыңызға рәсімдеу қажет. Содан кейін тиісті қызмет арқылы мобильді азаматтар базасына қосуға болады. Бір реттік кодын жіберу түймесін басыңыз. Келген кодты енгізіңіз. Куәландыру құжатын таңдаңыз. Электрондық цифрлық қолтаңба алуға көшу батырмасын басыңыз. Қашықтан сәйкестендіру беті ашылады. Жеке сәйкестендіру нөмірінде және мобильді азаматтар базасында тіркелген телефон нөміріңізді енгізіңіз. Код алу батырмасын басыңыз. Келген кодты енгізіңіз. Бейне идентификациядан өтіңіз. Қазақстан Республикасы ұлттық куәландырушы орталығының сервисіне қол жеткізуге рұқсат беріңіз. Пайдаланушы келісіммен танысып, растау түймесін басыңыз. Өтініш формасында электрондық цифрлық қолтаңба туралы хабарламаларды алу үшін электрондық поштаңызды көрсетуге болады. Кілт қоймасын таңдау және тапсырыс беру батырмасын басыңыз. Электрондық цифрлық қолтаңба сақтау үшін кілттер сақталатын орынды таңдаңыз. Статусты жаңартыңыз. Қауіпсіздік талаптарына сай құпия сөз ойлап тауып енгізіңіз. Сертификаттарды жүктеу түймесін басыңыз. Электрондық цифрлық қолтаңба сәтті орнатылғаны туралы хабарлама терезесі пайда болады. eGov.kz. Мемлекеттік қызметтерді жылдам және оңай алыңыз.